Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжінің арнайы пән мұғалімі Мақұлбекова Шолпан Бақтыбекқызы. Менде сөйлер сөз болса, өзің берген сөзің ғой. Менде көрер көз болса, өзің берген көзің ғой. Бақыр қазан қайнаса, бәріміздің бағымыз. Туған жердің әртасы, біздің асыл тағымыз. Біз біргеміз, үйде болайық. Друзья, в жизни все имеет как начало, так и конец. Вот и карантин скоро закончится. А пока мы все дома, мы вместе, біз біргеміз. Преград не бойся, человек, запомни это. Сменяет зиму на земле благое лето. Вместе мы одолеем трудности. Сәлеметсіздерме. Мен Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжінің арнайы пәндер оқытушысымын. Әлемді дүр сілкіндірген індет оқытушылардың білімділігіне, шеберлігіне ешбір кедергі бола алмайды. Біз білім алушыларды қашықтықтан оқытамыз. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Мен Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжінің арнайы пәндер оқытушы Махаша Жазира Бекқызы. Біз еліміздің болашағы үшін еңбек етуге дайынбыз. Біз біргеміз. Біз қашықтықта оқытамыз. Қашықтық бізге кедергі емес. Хотим выразить благодарность родителям, обучающихся, за содействие дистанционному обучению. Вместе мы сила. Отанымыз үшін, еліміз үшін, ұрпағымыз үшін біз біргеміз. Біз бұл індетті бірге жеңеміз. Мен Шапқынова Қалампыр Маратқызы, Алматы қаржы құқық және технология колледжінің арнайы пәндер оқытушысы. Бүгінгіде қиын қыстау кезеңде халқымның ынтымақ пен ауызбіршілік танытатына сенемін. Бүгінгі таңда ынтымақ, бірлік, ұлт ұйытқысы болудың жөні тіпті бөлек. Бұл ізгі қасиеттердің маңызы дәл кешегідей қастерлі. Ол қасиеттер бүгінгіде қиын қыстау кезеңде тығырықтан шығу үшін аса қажет деп ойлаймын. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Бізде өлер табиғат, адам өлмес, ол бірақ қайта айналып ойнап күлмес деп, Абай атамыз айтқандай, өз-өзімізге жауапкершілікпен қарайық. Біз де оқытушылар, сіздердің үйде отырып білім алуларыңыз үшін өз септігімізді тигізіп жатырмыз. Үйде болыңыз. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Құрметті білім алушылар, отбасыларыңызбен бірге үйде болыңыз. Біз ұстаздар қауымы сіздерге білім беруден ешқашан талмаймыз. Бізге қашықтықтан оқыту кедергі емес. Біз іргеміз берік, мақсатымыз биік, әлі де алар асуларымыз көп елміз. Әр қашан біз біргеміз.